Assalomu alaykum, efirde Xabar 24 arnasının keşke jañalıqtarı studiyada jumıs isteytin Azamat Abdulhayır. Қоғамдық тамақтану орындарына қант жеткізіліп, бизнес өкілдеріне қолдау көрсетіледі. Бүгін Ауыл шаруашылығы министрлігінде өткен кездесуге қатысқандар осындай шешім қабылдады. Қазір әр кәсіпорынға қажетті қант көлемі анықталып жатыр. Сол қантты бөліп берудің алгоритмін жергілікті әкімдер мен қоғамдық тамақтану қауымдастығы ойлап табуы тиіс. Бірер күн бұрын арнамыздың эфирінде осы қант тапшылығы туралы бейнематериал шыққан қоғамдық тамақтану саласында жүрген кәсіпкерлер, егер тәтті ұнтақ жеткізілмесе, банкротқа ұшыраймыз деп өз уәжін білдірген еді. Ең алдымен Ауыл шаруашылығы министрлігі Нұрсұлтан, Алматы мен Шымкент қалаларының тамақтану орындарын қантпен қамтамасыз етеді. Өйткені мұндағы халықтың саны көп. Қоғамдық тамақтану қауымдастығы арнайы тізім әзірлегеннен кейін басқа өңірлерде қантпен қамтамасыз етіледі. Қазір қолданыстағы ауыл шаруашылық техникаларының 80%-ы әбден тозған. Бұл мәселені шешу үшін шаруалар мемлекет басшысына жеңілдетілген несиелеу тетігін енгізуді сұрап отыр. Өйткені, егін жинау науқанында ескірген техниканың күші жете бермейді. Әріптесім Нарғыз Бекмағанбетова жалғайды. Таласбек Шертаев 20 жылдан бері қант қызылшасын өсірумен айналысып келеді. Фермердің айтуынша, қолданыстағы техниканың тозығы жеткен, ал трактор мен комбайнның бағасы шаруаның қалтасын қағып тұр. Ең төмен трактор 12 миллионнан басталады, 24-30 миллионға дейін. Өзіміздің Беларусияның тракторларының бағасы өз сондай. А егер де шетелдің несіне алатын болсақ, комбайндарға, мына именно қылшаның жинайтын комбайн 150 миллион, 200 миллион теңге шамасында тұрады. Көріп тұрса бәрлеріңіз, өте сапалы емес, сапасы төмен түсіп кеткен 30-40 жыл болған тракторлар, комбайндар. Үкіметтің кеңейтілген отырысында президент Қазақстанда ауыл шаруашылығы өндірісінің өсу қарқыны төмен екенін айтты. Өсімдік шаруашылығының өнімділігі әлемдік деңгейден едәуір артта қалған. Отандық тұқыммен қамтамасыз ету тек 51%-ті құрайды. Біз шетелден келетін дәнек пен тұқымдарға өте тәуелдіміз. Сондықтан үкіметке тәжірибелі шаруашылықтар базасында бірегей тұқым өндірісін дамыту тапсырылды. Нужно дополнительно рассмотреть актуальный вопрос массового обновления парка сельхозтехники. Ауыл шаруашылығы техникалар паркын жаппай жаңарту мәселесін қосымша қарастыру қажет. Қаржыландырудың барлық мүмкін көзін пайдалану маңызды. Оператор Роп мекемесінің қаражат есебіне отандық ауыл шаруашылығы техникасын сатып алу мақсатында жеңілдікпен кредит беру тетігін енгізуді тапсырамын. Дамыған агроөнеркәсіптік кешенсіз азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету туралы айту мүмкін емес. Бұл аксиома. Қазақстандағы ауыл шаруашылығы техникасы паркінде 150 мыңға жуық трактор және 38 мыңнан аса комбайн бар. Өкіншісі, техниканың 80%-ы тозған. Енді ел фермерлері үкіметтен осы мәселені шешуді сұрады. Қазақстан фермерлер қауымдастығы президентке жолдаған ашық хатында аграршылардан жеңілдетілген несие беруді тездетуді сұрады. Себебі егін жинауға бірнеше күн қалды, ал қазір ауыл шаруашылық техникаларын жаппай жаңарту мүмкін емес. Бұл үшін қолданыстағы лизинг бағдарламалары бойынша қаражат жоқ. Мамандардың айтуынша, қолданыстағы техника қаңылтырға айналған. Норматив бойынша кем дегенде жылына 10%-ға техника жаңалану керек. Оны фермерлердің жаңалай алмау себебі фермерлерде көбінесе айналым қаражат жоқ, төлеу қабілеті өте төмен, артық ақшалар жоқ та, техника алуға мүмкіндік жоқ, өйткені техника өте қымбат. Тіпті былтырғымен салыстырған кезде биыл техника екі есе қымбаттады. Сондықтан да жаңағы шаруаларға жеңіл болу үшін осындай жеңілдетілген несиелендіру бағдарламасын енгізуді ұсынып отырмыз. Өтел алым есебіне жинаған 250 миллиард теңгеден біз содан 50 миллиард теңге сұрап отырмыз осы жылдың аяғына дейін. Бұл ретте министрлік ауыл шаруашылығы техникасының жеңілдетілген лизингі қысқа мерзімде іске қосылады деп сендірді. Бағдарламаның шарттары шағын және орта ауыл шаруашылығы құрылымдарының ауыл шаруашылығы техникасын сатып алуын ынталандыруға бағытталады. Бағдарламаны қаржыландыруды Бәйтерек ұлттық басқарушы холдингі акционерлік қоғамының еншілес ұйымдары жүзеге асыратын болады. Оған шамамен 40 миллиард теңге бөлу жоспарланып отыр. Шаруалардың айтуынша, бұл қаражат толық болмаса да қаңылтырға айналған біраз техниканы жаңалауға септігін тигізеді. Наргиз Бекмағанбетова, Арыстанбек Оспанов, Ақылбек Есімсейітов, Хабар 24.
Орманның ортасында отынсыз отырмыз. Шығыс Қазақстан облысы Қатонқарағай ауданындағы бірнеше ауыл тұрғындары ну орманның ішінде отырса да бір тал отынға зәру. Олар тіпті шіріп жатқан бұтақты да алмайды. Олай өткен жағдайда айыппұлар қалайды. Қажыған жұрт салалық органдар осы мәселеге назар аударса дейді. Біз сентябр, октябр. Майға дейін отын жағамыз. Жарайды, көмір алып жағындар деді. Тілеужан Нұрғалиева қабырға ауылының тұрғыны. Отын мәселесін көтеріп жүргеніне бірнеше жыл болды. Айтуынша, өзге ауылдарға 3-4 кубтан отын босатылса, бұл ауылға 2 куб ағаш бұйырады. Бұл жіңішке болса 6 түп қайың, жуанынан тесе одан да аз. Соны қыс біткенше әупірімдеп жеткізу керек. Өзге амал жоқ. Қазір тоғайға кірсеңіздер, көлденің жел шыққан чіріген ағаштан аяқ алып жүргісіз. Егер де осы бір ағашты бізге алайықшы, беріңіздерші десек, рұқсат жоқ дейді. Бұтақ тасыңыздар дейді. Ал бұтақпен қора салына ма, бұтақпен әгірі Агаротты бекітеліміз бе? Айтпақшы, ауылдықтардың қоршау қашалары мен қораларда шіріп әрең тұр. Жаңартуға материал берілмейді. Тіпті кәделік ағашты сатып алайық десе де рұқсат жоқ. Шіріп тұр. Осыны жаңелеп ауыстырайық десек, ағаштың арасында тұрып бізге ұлттық табиғи парктен біз сұрасақ, олар айтады бізге жоғарғы жақ, Астана жақ басшылық рұқсат Мұндағылар берген отын жетпесе көмір жағындар деген жауапты жиі естейді. Алайда үйдегі пештер көмірге жарамайды. Оның үстіне шалғайдағы ауылға жеткенше қаротынның бағасын қабырғалықтардың қалтасы көтермейді. Ағаштың барлығы шіріп тұр. Ескі үй. Гүлшат Ескендірованың жағдайы бұдан да қиын. Жұбайы өткен жылы дәл осы отынның әлегімен жүріп, аттан құлап мертігіп көз жұмған. Содан бері 5 балаға жалғыз қарап келеді. Қазір баспанасының сөгілген іргесін ағашпен бекіте алмай отыр. Қыста аңырап кетеді. Әсіресе 2 кішкене бүлдіршінге обал дейді ол. Тоңған кезде джемпер киеміз. Досын киген нәски киіп, шалбар кию керек. Отын тұрмақ қаптап тұрған жидекті терсекте басымыз бәлеге қалады дейді Гүлшат. Мен өзім келге 8 жыл болды, 8 жылда 2 кубтан береді. Басқа отын біз көрмейміз. Жемеске барсаң жемеске де мысалға оны жеміс тап сатып балаларға күздігіні дәптер қалам алайық десек билет алыңдар дейді. Өзіміздің ауылдағы міне табиғатта көкбаяу қарақатына жидекке шыға алмаймыз. Шіріген ағаштар шықайда жарамсыз. Орманды бізде аралап таң қалдық. Аяқ астында шіріп құлаған ағаштан көп нәрсе жоқ. Тұрғындар айтқандай, расымен де орман іші осындай кепкен, сынған, қураған ағаштарға лық толып жатыр. Әсіресе осы қайың таптырмайтын отын көрінеді. Өйткені қызуы көмірмен теңбе-тең екен. Алайда ауыл жұрты осы таяқ тастам жердегі ағашқа зар болып отыр. Қатонқарағай ұлттық паркінің қызметкерлері тек белгіленген ережеге сай жұмыс істеуге мәжбүрміз дейді. Сынған шіріген ағаштарды босататтан бір жыл бұрын оның көлемі толық зерттелуі тиіс екен. Ал салалық министрлік болса, тұрғындардың арыз шағымын ескереміз деді. Енді жарамсыз ағаштар мен отын көлеміне байланысты мән-жайды анықтау үшін Қатонқарағай ұлттық паркіне арнайы комиссия аттанды. Бізге тиісті материалдар жолдасын деп осылай сәйкес тапсырма береміз. Алған материалдарды алып, біз өз жағымыздан қорытынды жасаймыз. Қажет болған жағдайда оны бекітіп беріп, ары қарай кесуге рұқсат береміз. Жергілікті жұрт табиғатқа қисынсыз қиянат жасауға қарсы. Дегенмен орманның ортасында отыннан тарықпайтын жағдай жасалса деген үмітте. Айта кеткен жөн, өткен жылы Қатонқарағайда халық қажеттілігіне 600 текше метр ағаш босатылыпты. Эльмира Ахметова, Жерба Баханов, Шығыс Қазақстан облысы, Хабар 24. Әлемдік экономиканың өсімі төмендеді. Жайсыз хабарды халықаралық валюта қоры бүгін жеткізді. Ал ақштың федералды қор жүйесі базалық мөлшерлемені көтерді. Сарапшылар енді бұл жылжымайтын мүлік нарығына кері әсер етеді дейді. Әлемді жайлаған дағдарыс туралы Шартара байдарында әріптесім Ернат Мейлсұл айтып берсін. Халықаралық валюта қоры әлемдік экономиканың биылғы өсімін 3,2%-ға төмендетті. Ал келесі жылғы болжам 2,9%-ға кеміді. Сарапшылар кері кетуге пандемияның теріс салдарымен Ресейдің Украинаға басып кіруі тікелей әсер еткенін алға тартады. Сонымен қатар халықаралық валюта қоры ғаламдық инфляция биыл дамыған мемлекеттерде 6,6, ал дамушы елдерде 9,5%-ға өседі деп ескертті. Әлемдік өсім 1970 жылдан бері 5 рет төмендеген.
The outlook is dark and significant. Бірінші себеп ең жоғары инфляция ақш пен Еуропаның экономикасы әрі елдерде болады деп күтілуде. Бұл ақша несие саясатына үлкен салқынын тигізбек. Екіншіден Қытайда күтпеген жерден COVID қайта өршіп, карантин күшейді. Үшіншіден Украинадағы соғыс пен санкциялардың текетіресі әлемдік экономикаға кері әсер етті. АКШ-тың федералды қор жүйесі базалық мөлшерлемені 75 бағамға көтерді. Дегенмен бұдан инфляция деңгейі айтарлықтай төмендеген жоқ. Қайта жұмыссыздық артып, экономика кері кетуде. Америкада мұндай шешім соңғы рет 1994 жылы қабылданған. Айта кетейік, АКШ-та қымбатшылық көрсеткіші наурыздан бері 8% артты. Мамандар инфляцияны ауыздықтау үшін әлі көп күш-жігер қажет дейді. Single family housing values. Үй шаруашылығы тауарларын тұтыну деңгейінің төмендеуін байқап отырмыз. Америкалықтар алдағы уақытта ақшаны көбірек үнемдеуге кіріседі. Федералды қор қазір қиын жағдайда қалды. Ол инфляцияны бақылауында ұстауға тиіс, тұтынушылық сұранысты төмендету үшін ақшаның құнын көтеруі керек. Ал бұл экономикалық өсімді тежейді. Австралияда инфляция бір жыл ішінде 6%-ке артты. Қымбатшылық әсіресе биыл қатты сезіліп отыр. Жасыл құрлықтағы жанармай бағасы 30, ал тұрғын үй құны 25%-ға көтерілді. Қазір бұл елде жұмыс күші мен құрылыс материалдары тапшы, су тасқыны да көбейді. Шығыстағы бау-бақшалар дұрыс өнім бермей, жеміс-жидек пен көкөніс бағасы аспандап кетті. Now China is our biggest trading partner by a long way. Қазір біздің ең ірі сауда серіктесіміз Қытай. Сондықтан осы елдің экономикасындағы болып жатқан дағдарыс біздің елдің әлеуетіне тікелей әсер етеді. Украинадағы жағдайдың да ықпалы орасан. Еуропада қымбатшылық жайылады. Франция билігі тұрғындар үшін жанармай алуға көмек қаржы беруді жоспарлап отыр. Мемлекет қыркүйек пен қазанда әр литр үшін 30 цент төлемек. Италия үкіметі қоғамдық орындардағы ауа баптағыштар мен жылу жүйесін өшіруге міндеттеді. Германияда қатаң үнемдеу шараларына кірісті. Аузберг қаласында түнде көшедегі шамдардың жарығын бәсеңдетіп, су бұрқақтарды тоқтатқан. Ақтауда бүгін толассыз жауыннан кейін көшелерді ағыл-тегіл су басып қалды. Үйлерге су кіріп, көлік қатынасы қиындады. Коммуналдық қызмет қазір күшейтілген режимде жұмыс істеп жатыр. Бұл қаладағы сары базардың маңы, нөсердің салдарынан павильондардың маңы құдды бір өзенге айналғандай. Таңертеңгі жаңбырдан кейін бір қозғалысқа қиындық тудырды. Бүгін таңертеңгі жұмысқа өтейін десе бір халықтық транспортты күте алмай өз аяғыммен кеткен. Сол үсті басым су болып, аяғымда су өтіп кетті. Ну если бы еще чистили бы дорогу, хорошо было, там машины стоят. А так супер, классно же. Не знаю, мне нравится. Тем более в Октаве это редкость. Қауіпсіздік шаралары үшін жолдағы жүргізушілер жылдамдықты төмендетуге мәжбүр болды. Әлеуметтік желілер арқылы тұрғындар да түрлі бейне жазбалармен бөлісіп жатыр. Бүгінде қалада жол талғамайтын көліктермен жүрудің өз оңай емес. Автобус қатынасы да қиындады. Автокөлік иелері мемлекеттік нөмірлерін жоғалтты, ал коммуналдық қызмет болса күшейтілген режимге көшті. Қазір олар жауын салдарын жойып жатыр. Қалалық әкімдік өкілдері хабарлағандай, соңғы тәулікте Ақтауда түскен жауын айлық мөлшерден асады. Қазіргі таңда бұл су алу жұмыстарына 132 адам жұмылдырылды. Тек қала жолдарынан 105 адам, 6 мотопомпа, 1 бойлер. Сонымен қатар бір погрузчик, бір самосвал жұмылдырылды. Төтенше жағдайлар департаментінен 32 қызметкер, 5 арнайы техника, 8 мотопомпа жұмылдырылды. Сонымен қатар Қырғызстан мекемесінен 2 бойлер жұмылдырылып, қазіргі таңда, қазіргі уақытқа дейін 29432 метр куб көлемінде су алған болатынбыз. Осыған дейін синоптиктер тұрғындарға ауа райының құбылмалы болатынын ескерткен еді. 28 шілдесінде түнде Ақтау метеостанциясында 13 мм, Форт Шевченкода 10 мм, Тұщыбекте 4 мм, Қызан, Құлалы, Қаламқас 1 мм, Жетібай автоматтандырылған метеостанциясында 3 мм нөсер жауын тіркелген. Синоптиктердің мәліметінше ертең қалада нөсер жауын болмайды, бірақ облыс аумағында тұрақсыз ауа райы сақталады. Кей жерлерде жаңбыр, найзағай, екпінді жел тұруы мүмкін. Самат Қайырденұлы, Тамара Степанова, Саламат Бекбаев, Ақтау, Хабар 24.
Ақтөбедегі зауыттардың бірі өндірістік қалдықты қала маңындағы карьерге көмуді ұйғарған. Бұл туралы арнамыздың тілшілеріне бауырластар үшінші елді мекеннің тұрғындары хабарлады. Олар қалдық құрамында қоршаған ортаға мен ағзаға зиянды улы заттар болуы мүмкін деп қатты алаңдап отыр. Тереңдігі ондаған метрге дейін жететін бұл карьерден құрылыс пен кірпіш өндірісіне құм қазылған. Қазір жұмыс тоқтап, қараусыз жатыр. Кіреберісінде елге танымал ірі компанияға тиесілі деген ескертпе бар. Күл қоқыс төккендерге айыппұлда қарастырылған, бірақ ауыл тұрғындарының айтуынша болашақта бұл жерге зауыт өндірісінен қалған қиыршықтас пен шаң-тозаң тасымалданбақшы. Бейіл төселсе ол төселсе, халық ауырат. Бәрі анау келмейді. Анау радиация, халықтың ол деген өзі ауру болады. Түсіндіңіздер ғой. Ол халық бала шаға үлкен кісі мынау жерге біз таза ауа деп келдік мына жерге. Бәрі қаладағы бәрін осы жиналып жатыр халық. Ол бала шаға ауырса, ол үкімет бізге ешқандай өзі жәрдем бере алмайды. Жақын маңдағы бауырластар үш ауылының халқы қалдықтың жерасты суына зияны бар деп есептейді. Орталық жүйеге қосылмаған елді мекен тұрғындарының 30% құдық қазып алған, сондықтан белгісіз қалдықтардың қаупінен секем алып отыр. Бұл жерден аққан су, астына сіңген су біздің ішіп атқан суымыз ауырады біріншіден. Екіншіден мына Сазды өзеніне құяды. Сазды өзені барып елікке құяды. Сонымен бұлар Ақтөбе тек қана Сазды емес, бауырлас емес, Ақтөбе облысын экологиялық катастрофаға әкелгісі келіп отыр. Сол себептен бауырлас үш Сазды, бір екі бауырлас, бір екі үш төрт бес елді мекеннің халық атынан бәріміз қарсымыз. Аталған ауылдарға жауапты шаһардағы Астана ауданы әкімдігінің өкілдері жоба әлі бекітілген жоқ дейді. Дегенмен алғашқы қоғамдық тыңдау өтіп кеткен, тіпті халықтың келісімі де бар көрінеді. Қоғамдық тыңдаудың негізінде шешім қабылданып жатыр. Шешім қабылданды. Қабылданды. Иә, қабылданды, қабылданды. Қандай шешім қабылданды? Онда жағы рұқсат етуге жүр, сол жерде нетуге. Рұқсат етуге. Иә. Ол негізі проект жасалған, бұрынырақ берілген зат. Жоба бұрыннан белгілі болғанымен қандай қоқыстың көмілетіндігінен экологтар хабарсыз болып шықты. Құзырлы мекеме өндірістік қалдық құрамын әлі зерттемеген. Біз әлі зерттеген жоқпыз, бірақ бұған дейінде өзге жобалар аясында зауыттың зертханасы берген анықтамада химиялық қаупі жоқ делінген. Дәл қазір анығын айта алмаймыз. Сынама алып, зерттеген соң белгілі болады. Сертификатталған құрылыс материалдары делінген, яғни қиыршық тас пен құм, бәлкім басқа зат та болар. Бұл бауырластар үш елді мекен тұрғындарының басындағы жалғыз мәселе емес. Кезектегі жандарға 5 жыл бұрын 1000-нан астам жер телімі үлестірілгенімен әлі күнге дейін коммуналдық желілер жүргізілмеген. Атап айтқанда, облыс орталығының іргесіндегі ауыл халқы ауыз суды тасып ішіп отыр. Үш жерде бір колонка қазып берді, міне мына жерде суды бұл халыққа жетпейді. Екінші мәселе бізде мектеп. Осы жерде қаншама бала шаға бар. Мына бауырластар 2-де 66-шы мектеп бар. Ол жерге өзі бала саны сыймай жатыр. 5 жылдан бері біз бармаған жеріміз жоқ. Бәріне бардық, қағаз жолдадық, жазылды қағаз түрінде. Мектеп саны 600 баладан асын деп 600 баланы жазып білім бөлімін тапсырдық. Әлі шешімін шықпай жатыр. Журналистермен жүздескен Бұхара қоғамдық көліктің де қиындығын тартып отырғанын айтып қалды. Іргеден өтетін жалғыз автобус ауыл көшесіне бас сұқпайды. Мектепке асыққан оқушылар да, еңкейген қария да қыста қарға, көктем мен күзде балшыққа батып жолға жетуге мәжбүр. Бас кешіп отырған тұрғындардың ендігі үміті билік өкілдерінде. Мансұр Есқожин, Айнадин Молдабеков, Ақтөбе, хабар 24. Талғар автоматтандырылған газ тарту стансасы алдағы жылу маусымына толықтай дайын. Қазтрансгаз аймақ компаниясының басшылары аймақтардағы көгілдір отын тораптарын тексеріп, техникалық мүмкіндіктерін пысықтады. Сондай-ақ, облыс аумағын газдандыру жоспарларымен де бөлісті. Талғар автоматтандырылған газ тарату стансасы Талғар қаласы, Кеңдала, Рысқұлов, Береке, Қызылту, Түзусай елді мекендерін көгілдір отынмен қамтамасыз етеді. 2014 жылы салынып, пайдалануға берілген газ торабы сондай-ақ Алматы қаласының 20%-ine газ береді. Станса газдың үздіксіз және бір қалыпты берілуін реттейтін заманауи құрылғылармен жабдықталған. Қолайсыз жағдайларда мына трубаға кейде кір болады, кейде басқа да кедергілер болады, сол уақытта газ қысымын бір қалыпты реттеп отырады. Бұл жаңа модернизированный деп айтамыз. Сол осы жерде толықтай қамтамасыз етілді. Алматы облысының газдандыру жұмыстары жалғасуда. Биыл Саймасай мен Қайнар ауылдарындағы 1150 тұрғын үй мен 36 әлеуметтік нысан көгілдір отынға қосылады. Газ құбырларының құрылысын 1 қазанға дейін аяқтау жоспарланған. Ал қазіргі міндет газ құбырларының алдағы жылу маусымына дайындығын пысықтау.
Әр аймақта күзгі қысқы кезеңге дайындық бойынша жоспарлы тексеру жүргізілуде. Барлық жұмыстар қолданыстағы заңнама аясында ережелерге сәйкес атқарылады. Газ тарату нысандарының қысқы маусымда дайындық деңгейі жоғары. Инвестициялық бағдарлама аясында биыл Алматы қаласы бойынша жалпы ұзындығы 23 шақырым газ тарату құбырларын салу жоспарланған. Бұл 355 тұрғын үйді көгілдір отынға қосуға мүмкіндік береді. Гүлжан Көленқызы, Мұхит Құдықбаев, хабар 24, Алматы облысы. Қарағанды облысына қарасты Төрткіл ауылының тұрғындары өркенеттен тыс қалды. Интернет тек ауыл іргесіндегі дөң басынан ұстайды. Ғаламтор қажет болғанда сол тұрғындар тау жақта бетік алады. Ал аудан билігі бұл мәселені қашан шешпек? Атқамінерлермен, тұрғындармен әріптесім Дәуренбек Бағдәулетұлы жүздесіп айтты. Қас қарайса болды, қас қағым сәтте Төрткөл ауылы тұрғындарының 96 жері осы. Елді мекенде 140 адам тұрады, әрбірінің ұялы телефоны бар. Баршасы қаладағы балалардың амандығын осы жерден біледі. Себебі ауылдан 2 шақырым жердегі дөң басында ғана интернет байланысы бар. Ал мына тозығы жеткен диванда отырып, онлайн аударым жасап, ЕГОФ арқылы мемлекеттік қызмет жүргізуге мүмкіндік бар, бірақ мектеп оқушылары ала жаздай білім сайттарына кіре алмағандарын айтады. Мына жерге балалар түнде келеді, бәріміз мына жаққа түнде келеміз. Қыста енді мына жаққа келу мүмкін емес. Сабақты біз мына жақта Үміткер ауылында оқимыз. Ол 15 шақырым жерде. Мына жерде жел күні, жаңбыр күндері вообще связь жоқ. Халық көп жиналғанда интернет ұстамайды. Жел күндер, жауын күндер ұстамайды. Жастар осы жерге келеді түнімен. Кімде мотоцикл бар, кімде машинасы бар, солар келеді связға. Уже жастар мотоциклмен құлап мен жерде, қолында сындырды, аяғында сындырды. Тау басының өзінде интернеттің 4G байланысы зорға ұстайды. Мұны биліктегілер ауылдың тым ойда орналасқанымен байланыстырып отыр. Салдарынан көршілес елді мекендерде тұрған ұялы байланыс жете бермейді. Ал небәрі 140 тұрғыны бар ауылға жаңа станция орнату тиімсіз көрінеді. В данном направлении работы ведутся. Бұл бағытта қазір жұмыстар жүргізіліп, жоспар жасақталған. Цифрлық даму вице-министрімен кездесу кезінде бұл сұрақ көтерілген болатын. Қызмет көрсетуші компания талшықты оптикалық байланыс жерлерін тарту тиіс болған. Оған шамамен 50 миллион теңге қаржы керек. Тек министрліктің құзырлы мамандары басшылығығанымен интернеттің нақты қашан және қалай тартылатыны айтылмаған. Салдардан ауыл тұрғындары бұл құрғақ уәде қалпында қалама деп қауіптенеді. Себебі интернетті былай қойғанда ауылда ауыз су мәселесі әлі күнге дейін шешімін таппаған екен. Дәуренбек Бағдәулетұлы, Сайран Ақымбаев, Зарина Зулпхар, Қарағанды облысы, хабар 24. Хабарымыз жалғастырамыз. Биыл Шымкенттің Әл-Фараби ауданында 12 шақырымға жуық ирригациялық жүйелер жаңартылады. Осылайша келер жылы 100% су басу мен көлдеу қаупі бар аймақтардың мәселесі шешімін табады. Аудан аумағы шаһардың орталық бөлігіне жайғасқандықтан бұл күн тәртібіндегі мәселе болатын. Шаһар басшысы осы ретте Мұрат Айтенов жергілікті тұрғындармен есепті кездесуінде бұдан өзге де сұрақтарға да жауап берді. Жиыннан аймақтағы әріптесін толықтырды. Әл-Фараби ауданында 2 елді мекен, 13 шағын аудан бар. Шаһардың 200 мыңнан астам тұрғыны дәл осы аймаққа қоныстанған. Сондықтан күн тәртібіндегі біршама күрделі мәселені жеткізуге қала жұрты жиналды. Бізге қазір статус бір үлкен күрделі құрылыс басталып жатыр. Жердің астында жатқан силовой бір 15-20 кабельді мынадай биіктікке іліп қойды. Біздің балаларымыз ол жерге барып ойнайды. Қала әкімінің аудан халқымен кездесуінде бұдан өзге жол, интернет, балалар ойын алаңы мен кәсіпкерлік бағытындағы біршама маңызды мәселе қозғалды. Жауапты сала басшыларына әрбір тұрғынның пікірін зерттеп, зерделеу жұмыстарын жүргізу жүктелді. Себебі қордаланған қолайсыздықтарды аз уақытта шешу үшін қоғам белсенділерімен құрылған бақылау кеңесі өз нәтижесін көрсете бастады. Осы көтерілген мәселелерді қалай орындалып жатқанын, оны сол қоғамдық белсенділермен сол жердегі тұрғатқан тұрғындар бірге қабылдаса, сол кезде ғана біз мына қабылдау актісіне қол қойып жатырмыз. Әл-Фараби ауданында 672 көпқабатты тұрғын үй бар. Былтыр 14 үйдің ауласы абаттандырылған болса, биыл 59 үй ауласына балалар ойын алаңы мен ашық спорт кешенін салуға қаржы бөлінген. Терешкова көшесінде 3 көшесі биыл жылы асфальттанды. Мынау Сәуле мөлтек ауданында 195 шақырым толықтай асфальт төселді. Сондай ақ жыл соңына дейін елді мекендерді сапалы интернетпен қамтудың үлесін 100%-ке жеткізу жоспары айтылды. Ол үшін 195-275-276 орамдардың аумағына базалық станциялар орнатылмақ. Нұрсұлтан Мұхамметжан, хабар 24, Шымкент.
Халықаралық ұйымдар қаржыландыратын қоғамдық бірлестіктер Қазақстанда өтетін сайлауға енді тәуелсіз байқаушы ретінде қатыса алмайды. Әділет министрлігі заңға осындай өзгеріс енгізбек. Ведомство өкілдерінің хабарлауынша, мұндай шешім шетелдіктердің елдегі дауыс беру процесіне ықпал етпеу үшін қабылданып отыр. Егер бұл өзгеріс қолдау тапса, аккредиттеуден сайлаумен бұрыннан айналысып келген үкіметтік емес ұйымдар ғана өтеді. Қазір бұл заң жобасы ашық нормативті құқықтық актілер порталында қызу талқыланып жатыр. Оған 200-ден астам ұсыныс түскен. Мы хотим, чтобы наблюдатели. Сайлау процесіне тек кәсіби байқаушылар ғана қатысу керек. Олар тиісті заңнаманы жетік меңгеруі тиіс. Өйткені олар бүкіл науқанның ережеге сай өткізілуін қамтамасыз етуге міндетті. Шетелдіктер тарапынан бұл процесті қаржыландыруға немесе оған кедергі жасауға заңмен тыйым салынған. Саяси партиялардың құрамына да шетелдіктер немесе азаматтығы жоқтар кіргізілмейді. Қолданыстағы заңнамада шетелдіктердің сайлау процесіне араласу нормалары қарастырылған. Мәселен, саяси партиялар туралы заңда шетелдіктер мен азаматтығы жоқтардың партияға мүше болуына қатысты бап бар. Шетелдіктер мен жұмыс істейтін бұқаралық ақпарат құралдарының қызметі тоқтатылуы мүмкін. Жалпы халықаралық тәжірибеге сәйкес өзге елдің өкілдері мемлекеттің ішкі істеріне кірісе алмайды. Бұл қағидаларды 2009 жылы Венеция комиссиясы тіркеген. Қадірлі көрермен, біздің әзірге айтарымыз осы. Аман сау болыңыздар.